Сәлем барша оқырмандар. Бүгін американдық печеньелер дайындайтын боламыз. Ол үшін мен ұнымды алдын ала пешті қыздырып қойдым. Соған 15 минуттай пісіріп алатын боламын. Және де бөлме температурасында еріп тұрған сары майға қантымды қосып, қантым ергенше араластырамын. Және де үстіне бір жұмыртқаны жарып салып, миксердің көмегімен араластыратын боламын. Міне ұн осылай сарғайып дайын болу керек. Және де ұнымызды електен өткіземіз. Жақсылап түйіршік қалмайтындай електен өткізген соң үстіне бір шай қасық қопсытқыш саламыз. Жақсылап араластырып, жаңағы сұйық қамырымыздың үстіне қосып, екеуін жақсылап араластырып, жіп-жұмсақ қамыр илейміз. Міне печеньелерімізге осындай қамыр шығуы қажет. Және де бір плитка шоколад алып, соны жақсылап тураймыз. Уақыттап, ұсақтап осылай турап шығамыз. Және де жаңағы қамырдың үстіне салып, екеуін араластырамыз. Және де қалыпқа осылай пергамент қағазын төсеп алдым алдын ала. Осылай қасықтың көмегімен үстіне қойып шығамыз қамырымызды. Және де қалауларыңызға қарай үстіне шоколадты тағы да қойып шықсаңыздар да болады. Содан соң пешімізді 180 градусқа қыздырып, 30 минуттай көлемде пісіріп аламыз. Міне печеньеміз де дайын болды. Осылай шпажкамен тексергенде, шпажкамыз құрғақ болса, печеньеміз піскені білінеді. Печеньеміз өте дәмді әрі әдемі болып шықты. Сіздер де дәл осы рецептімен жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңызға көп-көп рахмет.